Әрбір мемлекеттің даму деңгейі мен жарқын болашаққа жасаған стратегиялық бағыттарының лайықты жүзеге асуы ең әуелі адами капиталға тікелей байланысты. Бұл дәлелдеуді қажет етпейтін аксиома. Ал адами капиталдың негіз көзі жастар екені даусыз. Осы жастардың қазіргі таңда аса белсенділік танытып, әр салаға деген қызығушылығының артуы әрине қуантады. Қымбатты көрермен, осы ретте студиямызға бүгінгі қонағымызды шақырайық. Айзере Серікқали, 8 жаста. Екінші сынып оқушысы. Би өнермен айналысады. Республикалық байқаудың бірінші орын иегері. Биден Өзбекстан астанасы Ташкент қаласында өткен халықаралық сайыста топ жарып, бірінші орында ұтып алған. Мәнерлеп өлең оқудан республикалық байқаудың бірінші орын иегері. Айзере, қош келдің. Көңіл-күйің қалай? Жақсы. Тамаша, жайғаса бер, отыра ғой. Енді өзіңді таныстырып жатырмыз, бимен айналысады деп жатырмыз, я, мәнерлеп оқиды деп таныстырып жатырмыз, сондықтан өзің толығырақ айтып берсең сол жайлы. Ең алдымен би туралы сөйлесейік. Жалпы қай уақыттан бері айналысасың, қанша уақыт болып қалды, я, қалай қызыға бастадың, неше жастан, сол жайлы айтып берсең. Мен биден, алты жастан қатысам. Екі жылдай болып қалды, я, осы би өнерімен айналысып келе жатқаның. Мен спорттыққа 6 жастан бассейнге қатысамын. Бассейнге де барасың, я? Сосын? Мен өнерлеп айтқанды жақсы көремін, оқығанды жақсы көремін. Тамаша. Енді қандай би түрлерімен айналысасың көбінесе? Мен қазақша билерім көп. Білесің, я? Білейм. Қазақ билеріне, ұлттық билерді, я, көбінесе. Өзің жалғыз билейсің бе, әлде көбінесе топпен бірге ма? Топпен бірге билейміз. Тамаша. Жалпы би өзіңе несімен ұнады? Неліктен биді таңдадың? Себебі би маған ұнайды. Қолдарын түгелі күшті. Мен би жасынан жарысқа бар келдім. Ташкентке бар келдік. Я сол жайлы айтып берші, Ташкенттегі жарыс қалай болды, өзіңе ұнады ма, қандай сезімде болдың, өзге мемлекетке барып келдің ғой? Мен Ташкентте күшті болды, бірінші орын алдық Ташкенттен. Бірінші орын алдыңдар, я? Керемет. Қалай екен басқа мемлекетте өнер көрсеткен? Қобалжу болды ма, қорқыныш болды ма біраз? Біраз болды. Қалай жеңдің оны? Оны кіресі жәндік. Жарайсың. Жалпы енді сахнада тұрған кезде басқа да өзіңмен бірге қатысатын қыздармен әдемі өнер көрсеттіңдер, я? Жалпы ол жақтан көрермен қалай екен, көп қол шапалақтап өздеріңе қолдау білдіріп отырды ма? Сол жайлы айтып берші. Иә, қол шапалақтадық. Біз балауса бишілер тобына 6 жаста 7 жасқа дейін микс таныста болды. Орын ауыстырдың, я? Бұған дейін басқа жерде биледің, я? Тамаша. Жалпы қазақша бидің ерекшелігі неде? Қазақша би маған ұнайды. Өзімнің елімнің биін билеген ұнайды. Ұлттық би, я? Тамаша. Ата-анаң қалай қолдау көрсетеді? Өзімен бірге жастарға бара ма? Жалпы осы бимен айналысуыңа көзқарасы қандай? Анаңның көзқарасы қалай? Анам күнде қуанады. Ол мен күнде барады. Дайындықтарға барып тұрады, я? Иә. Тамаша. Бір күндік дайындықтарын қалай өтеді? Мысалы, бардың, киім ауыстырдың, ары қарай биді немен бастайсыңдар дайындықты? Дайындықты жаттығудан бастаймыз. Денемізді қыздырып, бірақ билейміз. Одан кейін жаттығудан кейін не істейсіңдер? Жаттығудан кейін билеп бастаймыз. Биді бастайсыңдар, я? Тамаша. Ұстазбен қалай жұмыс істейсіңдер өзіңнің ұстазыңмен? Ұстазымыз күшті, ұрыспайды. Ұрыспай үйрете ме? Би билегенде ең қиыны қайсысы саған? Өзің ең қиын элемент болсын, мүмкін жаңағы бидің түрі болсын, қайсысы қиындау саған өзіңе күрделі? Маған қиын емес. Қиынысы жоқ па ешқандай? Барлығы оңай ма? Иә. Тамаша. Өзің қай биді жақсы көресің көбінесе? Жаңа қазақ биі бар, өзге де билерді билейтін шығарсыңдар? Ұлттық биді. Ұлттық билер ұнайды, я, өзіңе? Тамаша. Жалпы көптеген жарыстарға қатысыпсың, я? Иә. Осыған дейін таныстыру барысында айтқан едім, республикалық байқаулар, я? Халықаралық деңгейдегі байқаулар. Жалпы жарысқа бару саған қандай әсер береді, қандай сезім береді?
жарысқа барылмаған өте ұнайды. Қалада біз топпен қыдырайымыз. Ал жарыс кезінде біраз дайындалып аламыз. Дайындалып алып, кейін жарысқа жаңағы байқауға шығасыңдар, бақ сынауға. Тамаша. Жалпы енді би өнерімен екі жылдай шамасында айналып келе жатсаң ғой. Алдағы уақытта би өнерін арға жалғастырғың келе ме сол? Жалғастырғым келеді. Ұнайды иә саған би өнер өзіңе. Тамаша. Енді мәнерлеп оқиды деп те таныстырып жатырмыз өзіңді. Осы жайлы айтып берсең, несімен ұнайды, қанша уақыт осы мәнерлеп оқу бойынша жастарға қатысып жүрсің? Мәнерлеп оқу маған ұнайды. Мен мәнерлеп оқудан бірінші орын алдым. Жарыстарға қатыстың, е? Байқауларда мәнерлеп оқыдың, е? Қандай өлеңдерді білесің? Мұқағали Мақатаевтың «Шеше сен бақыттысың». Оқып бере аласың ба қазір бізге бір өлең? Арнайы көрерменге арнап? Иә. Оқып бере ғой. Қандай өлең оқимыз? Мұқағали Мақатаев. Жаңа өлеңді, е? Да. Ал оқи ғой, тыңдайық. Мұқағали Мақатаев, шеше, сен бақыттысың. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңірінен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін мен өзімдей асылдамын. Таусылып өз-өзінен қасындамын. Байырға берекен қасылдамын. Мен сенің қанықтың ғой көз жасына, өзім кепіл тот басып, тозбады ма, екі жыл жаздым саған бірін айнап, шеше деп жаздым алғай сөз басына. Тәңгірім шеше, кеше көрсін кесірімді, аспанға жаздым сенің есімінді. Ой, тамаша, керемет жарайсың, Айзере, өте жақсы деңгейде мәнерлеп оқып шықтың. Жарайсың, жалпы осы мәнерлеп оқу үшін не керек? Нен дамыту керек деп ойлайсың? Неге зейін қою керек? Қалай оқу керек жалпы? Мәнерлеп оқу үшін дауыс көтеру керек. Эмоция болу керек. Және жаңа қолмен де жаңағы жестерді көрсетіп, барлық жаңағы өлеңдегі эмоцияны сыртқа шығарып көрсету керек. Жалпы мәнерлеп оқуды қалай үйрендің? Ұстазбен бірге жұмыс жасайсың білді қалай? Мен мәнерлеп оқуды 6 жасымнан білемін. Үйде үйренесің бе әлде сабақта мұғаліммен бірге үйренесің бе? Үйде де сабақта да үйретеді. Жарайсың. Жалпы өзіңе қандай өлеңдерін айты? Маған Абайдың өлеңдерін айды. Абайдың өлеңдерін айды, керемет. Қандай жарыстарға қатысып көрдің осы мәнерлеп оқу бойынша? Көп жарыстарға қатыстың ба? Әлде енді бастап жатсың ба? Енді бастап жатсың. Енді бастап жатсың, жарайсың, керемет. Енді осыған дейін өзіңнің қызығушылықтарың жайлы айтып жатырмыз ғой. Жаңағы би өнерімен айналысады деп, өлең оқиды деп жатырмыз. Жалпы бұл қызығушылықтарың сабақ үлгерімен әсер етпей ме? Қалай оқисың, қандай бағада оқисың сабақты? Сабақты мен үздік оқушымын. Үздік, иә? Ай, жарайсың. Қандай пәндер ұнайды өзіңе? Маған қазақ. Қазақ тілі, иә? Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі. Ыңғай тілдер ұнайды екен, иә саған? Тағы қандай пәндер ұнайды? Қайсысын жақсы көресің тағы да? Ағылшынша үйренуді 3-ші класстан үйренемін. 3-ші класстан бастап ағылшынша үйреніп жүрсің, иә? Қазір де үйреніп жүрсің бе? Қазір тоқтатып қойдың ба сәл? Мен 2-ші класстан бастым. 3-ші класстан бастайды дейсің бе? Тамаша. Енді бірақ қызығушылығың бар, иә? Алдағы уақытта ағылшын тілін үйренеді екен, жарайсың. Енді айтып жатырмыз өзіңді, жаңағы би өнерімен айналысады деп жатырмыз, мәнерлеп оқиды, жаңағы пәндерің бар, иә, өзің жақсы көретін, тілдерді үйренгің келеді екен. Сонымен қоса естіп жатырмыз, кейіпкерлерді салады екенсің, иә? Сол жайлы айтып өтсең өзің толығырақ. Иә, мен кейіпкерлер саламын, сурет салуды жақсы көремін. Көбінесе қандай суреттер саласың? Көбінесе табиғатқа арқылы сурет саламын. Табиғатқа байланысты ма? Қандай суреттер көбінесе? Күзгі сурет, жазғы сурет. Мезгілдерге байланысты, иә? Иә. Сонымен қоса жаңағы мультфильм кейіпкерлеріне көбінесе саласың, иә? Суретпен. Әлде салмайсың ба? Салмаймын. Бірақ ұнатасың, иә? Сурет салуды ұнатамын. Тамаша.
Енді жалпы болашақта өзіңді қандай салада көргің келеді? Кім болғың келеді өскен кезде? Болашақта тіс-дәрігері болғың келеді. Тіс-дәрігері? Медицина саласында ма өзіңе? Неліктен тіс-дәрігері болғың келеді? Өйткені мен тіс-дәрігері болуды армандаймын. Несімен ұнайды саған ол? Тіс-дәрігерлер адамдарға көмектеседі. Ол балалардың тісін түзетеді. Сосымен ұнайды саған. Тамаша. Енді би өнерінен әрқашында сайыстарға барып жүрсің, байқауларға қатысып жүрсің. Жалпы ұстазың қалай қолдау білдіреді сендерге? Қандай сөздер айтады жиі? Жарайсыңдар. Жарайсыңдар деп айта ма? Жарысқа шығар кезде, қобалжып, қорқып тұрған кезде өзің қолдауын білдіретін шығар, иә? Түрлі сөздер айтып, сендердің қолдарыңнан келеді деген сияқты, иә? Айтады. Тағы да қандай сөздер айтады? Жиі айтатын сөздер қандай? Иә? Қобалжымаңдар. Қобалжымаңдар, қорықпаңдар деп айтады, иә? Керемет. Жалпы енді осыған дейін өзің айтып өттің, бидің ұлттық түрлерімен айналысқанды ұнатамын, сол би түрлері маған ұнайды деп. Жалпы болашақта басқа да стильдегі билерді үйренгім келе ме? Иә, үйренгім келеді. Қандай билерді үйренгің келеді? Қайсына қызығушылық бар сенде? Мен болашақта әртүрлі билер үйренгім келеді. Мысалы? Мысалы... Иә, заманауи билер, иә? Иә. Тамаша. Өзіңмен бірге биге қатысатын құрбы құрдастарың бар шығар, иә? Достарың бар шығар, иә? Солар жайлы айтып бір. Менің достарым көңілді, олар бір-бірімен бірдей араласады. Әрқашында жаттығуға, дайындыққа бірге барып, бірге үйренетін шығарсыңдар. Бір-бірімізді қолдаймыз. Жарайсың, қалай қолдау білдіресіңдер бір-бірлеріңе? Мысалы, жарыс алдында жаңағы ұстаз қолдау білдіреді, ата-ана қолдау білдіреді деп жатырмыз. Сонымен қоса өздерің бір-бірлеріңе де жаңағы мадақ сөздерін айтып қолдау көрсететін шығарсыңдар, иә? Иә. Қалай қолдайсыңдар бір-бірлеріңді? Біз бір-бірімізді құшақтасып. Құшақтап бір-бірлеріңе жаңағы жігер беріп. Жарайсың, тамаша. Енді осыған дейін айтып өттік, сені көптеген жаңағы қызығушылықтарың бар деп, иә? Көптеген айналысатын жаңағы би өнері бар. Одан қоса жаңағы тілді үйренемін деп жатсың, мәнерлеп оқу дедік, сурет салу дедік. Ал жалпы бос уақытыңда немен айналысқанды ұнатасың? Бос уақытымда сурет салып. Сурет саласың, иә? Тамаша. Енді өлең оқығаннан кейін кітапқа да жақын шығарсың. Кітаптар оқисың ба? Кітаптар оқимын. Қандай кітаптар жақсы көресің? Мен қазақ кітаптары. Қазақ тілді кітаптар ма? Иә. Тамаша. Жалпы байқауымызша жаңағы көп деген қызығушылықтарың бар. Бос уақытың көп бола бермейтін де сияқты ғой, иә? Үйірмеден үйірме сияқты. Қалай? Иә. Айта ғой. Мен өзім бос уақытымда суретпен айналысамын. Мен биге барам. Маған көбінесе билеген дайды. Би өнері қызықтырады, көбінесе сені? Иә. Тамаша. Енді бос уақытың деп айтып қалдық қой, жалпы серуен дегенді ұнатасың ба? Қаншалықты далаға достарыңмен, құрбы құрдастарыңмен серуендеп ойнап келуге шығып тұрасың, қаншалықты ұнатасың бұл үрдісті? Мен туған күнде шақырамыз, біз бірімізде ойнаймын. Туған күндерің болған кезде, мерекелерде, айтулы күндерде бір-бірлеріңмен жиналып, ойындар ұйымдастырып тұрасыңдар, иә? Иә. Жалпы достарың көп пе? Достарым көп. Соларға қазір сәлем жолдап қойсаң болады, мына жаққа қарай қарап, арнайы осы сәтті пайдаланып, барлық достарыңды айтып, қолыңды көтеріп сәлем жолдап қойсаң болады. Айтағай. Айша Раяна, привет. Айша Раясың. Бұл құрбыларың, иә, сенің? Иә. Құрбыларыңмен осы өнерде би өнерімен айналысатын бірге құрбыларың бар ма? Бар. Мен немесе мәнерлеп оқумен? Мәнерлеп оқумен.
көрінесе бейден, е? Шанақ айтқан құрғыларыңыз өзімен бірге білей ме? Тамаша. Жалпы енді, біз осыған дейін өзің қатысқан байқауларға тоқталып өттік, е? Дайындықтың қалай өтетінін сұрап жатырмыз. Алдағы уақытта сайыстар, байқаулар бар ма өзің қатысайын деп жатқан? Дайындалып жатқан? Бар. Қандай байқау? Біз вокалдан Астанаға барайын деп жатырмыз. Онымен қоса сен ән айтасың, е? Яғни? Иә. Қанша уақыт болып қалды вокалмен айналысып жүргеніңе? Ай. Бірнеше ай ғана болды ма? Енді бастап жатсың ба? Қандай әндерді орындағанын ұнатасың? Мен ағылшынша әндер ұнайды. Ағылшынша? Орысша әндер ұнайды, қазақша. Шетелдік әндерді жақсы көресің, е? Иә. Тамаша. Енді алдағы уақытта бірінші жарыс бола ма Астанаға баратын сайыс ән өнерінен? Әнайтудан? Астанаға бірінші рет барамын. Бірінші рет Астана қаласына, е? Елордаға барайын деп жатсың. Қандай әсердесің? Асығып жүрсің бе барын келіп? Иә. Тамаша. Жалпы ән айтқанда, енді бірнеше ай ғана айналысып жүрдім дедің ғой ән айтумен, иә? Жалпы несі қызықтырды ән айтудың? Қанша уақытта осы ән өнеріне барам деп бел буып бардың? Мен әнімнен сайыстар ұнайды. Ән айту несімен ұнады саған? Дауысым. Әсем дауысымен, иә? Ән айтқан өзіңді қызықтырады, иә? Былайша айтсақ, өзіңді енді өте жан жақты оқушы деп айтсақ болатын шығар, иә? Ән өнерімен айналысасың, бимен, мәнерлеп оқумен, сурет салумен, иә? Осының ішінен енді болашақта мүмкін мамандығыңда осы бағытта болуы мүмкін бе? Әлде тек қана медицина мамандығын үйренгің келе ме? Мен дәрігер болғанымды ғана үйренгім. Дәрігер болғаның ғана келеді, иә? Тамаша. Енді ұстаздарың не дейді мектептегі, олардың көзқарасы қалай, саған қолдау білдіре ме? Жаңағы жарыстардан жеңіп келген кезде сені құттықтап, мадақтап, саған бір мақтау сөздерін айта ма? Мұғалімдері мектептегі. Мақтау сөздер айтады, құттықтайды. Тамаша. Не деп айтады өзіңе? Жарайсыңдар деп. Өзіңнің сыныбыңда сенімен бірге биге баратын қыздар бар ма, әлде жалғыз өзің бе? Биге баратын қыздар бар. Өзіңнің сыныбыңда, иә? Бірге барасыңдар, иә? Иә. Тамаша. Енді біз осыған дейін өзіңнің қызығушылықтарыңа тоқталып өттік. Жалпы ұялы телефонды қаншалықты көп қолданасың? Өйткені мен осы офлайн бағдарламасынан келген әр қонағымнан сұраймын. Аты да затына сай болсын деп, жалпы осы әлеуметтік желіге, жаңағы ұялы телефонға, гаджеттерге уақыт көп жұмсайсың ба? Күнделікті көп қолданасың ба? Мен ұялы телефонды көп ұстамаймын, уақытым болмайды. Мен теледидарды жарты сағат көремін. Жарты сағат уақытыңды теледидарға арнайсың, одан бөлек ешқандай гаджеттерге көңіл бөлгің келмейді, иә? Оған уақытыңда жетпейтін шығар, өйткені күнде үйірме бар, сабақ бар, иә? Өзіңнің айналысатын дүниелерің бар, иә? Тамаша. Енді жалпы осыған дейін біз өзің өлең оқитыныңды көрдік, иә? Көрерменге арнап арнайы қонаққа де орындап жатсың, жаңағы өлең оқып беріп жатсың. Жалпы алдағы уақытта сайыстар бар ма осы өлең оқудан, мәнерлеп оқудан? Дайындалып жатсың ба, өлең жаттап деген сияқты? Иә, дайындалып жатырмын. Қандай байқау? Бота дегенге қатысам мектептен. Бұл байқау, иә? Мәнерлеп өлең оқудан мектепішілік байқау, иә? Иә. Соған дайындалып жатсың, иә? Бұған дейінде білуімше осы мәнерлеп оқудан байқауға қатысып мектепішілік бірінші орынды иеленіпсің, иә? Иә. Ол кезде қандай өлеңді оқыдың? Мен Мұқағали Мақатаевты ғана оқыдым. Жаңағы оқып берген өлеңді, иә? Осыған дейін. Тамаша. Енді ең алғашқы айналысып бастаған өнер ол би өнер, иә? Өзіңнің қатысқан алғашқы байқауың есіңде ме? Алғашқы байқауым есімде. Қалай болды, қандай әсерде болдың сол кезде, сол уақытқа біраз оралайық? Мен көңілді болдым, бірінші рет бардым сайысқа сол кезде. Қандай әсерде болдың? Қорқыныш болған шығар енді, иә? Кішкене рет болды. Ол кезде не көмектесті саған сол қорқынышты жеңіп шығуға? Мен балауса тобым көмектесті, мұғалімдерім қолдау берді. Мұғалімдерің қолдау берді. Қасыңда жүрген өзіңмен бірге би өнерімен айналысатын құрбыларың көмек көрсетті, соның арқасында қобалжуды жеңіп шықтың, иә? Иә. Ол кезде қандай би биледіңдер? Ол кезде көңілді санта. Көңілді санта? Ой, тамаша. Жалпы қазіргі уақытта да сондай билерді үйренесіңдер ме, әлде тек қана ұлттық билер ме көбінесе? Ол кезде біз
кішкентайлап, кішкентайлап борт қазы өстік. Қиындау билер үйренеміз. Күдерді үйренесің, иә? Тамаша, қазір қандай би үйреніп жатсыңдар? Қазір ұлттық билер. Тамаша, жалпы енді би өнерінде әнді таңдау өте маңызды, иә? Биге әнді ұстаздарын таңдап береме, әлде сендерді көмектесесіңдер ме? Ұсыныс білдіріп. Ұстаздарын таңдап береді, иә? Керемет. Енді алдағы уақытта қандай жоспарларың бар? Тағы да бір үйренгің келетін бағыттар бар ма? Жоқ. Осы қазіргі өзінің айналысатын қызығушылықтарын бойынша ары қарай дамығың келеді, иә? Тамаша. Жалпы енді алдағы уақытта жарыстар бар деп жатсың ғой. Жалпы анаң қалай қолдау біледі осындай жарыстарды өзіңе? Өзімен бірге бара ма? Не деп айтады? Мен анам күнде өзімен бірге сайысқа барады. Сайыстарға сенімен бірге барып тұрады, иә? Қолдау көрсетеді, иә? Не деп айтады жарысқа шығардың алдында саған? Сәттілік тілей ма? Сәттілік тілейді. Тағы не деп айтады? Мені маған қобалжыма. Қобалжыма дейді. Мен саған сенемін. Ой, керемет. Мен саған сенемін дейді. Сол сөздің арқасында да жарысқа шығып, сеніп түрде өнер көрсетіп шығатын шығарсың, иә? Иә. Керемет. Жалпы енді алғашқы рет жарысқа қатысқан кезіме қазіргі өзіңнің деңгейіңді салыстырып көрсең, айырмашылық бар ма? Бар. Қандай айырмашылық бар, өзің тоқтала кетші? Қазір өсіп қалдым, үйреніп қалдым жарыстарға. Ол кезде енді бірінші рет қатысып тұрсың, қобалжу дейсің, иә? Жаңағы қазіргі таңда билерді жақсы білетін шығарсың, иә? Иә, жақсы. Керемет. Жалпы енді алдағы уақытта қандай жаңағы билермен айналысқың келеді деп сұрадық қой осыған дейін. Өзің жаңағы кішігірім топтаманы айтып өттің. Енді қандай өлеңдерді үйренгің келеді, қандай өлеңдерді оқығың келеді алдағы уақытта? Ағылшынша. Ағылшынша өлеңдер оқығың келе ме? Иә. Ой, тамаша. Қандай тақырыпта болғанын қалайсың олардың? Не туралы болғанын қалайсың? Мезгілдер. Табиғатқа байланысты мезгілдерге жаз, күз деп, иә? Сол бағыттағы өлеңдерді жаттағың келеді, иә? Иә. Керемет. Айзере, енді өзіңе алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңды бөліп келгеніңе көп-көп рахмет дейміз. Енді біз осыған дейін өзіңнің құрбы құрдастарыңа, жақындарыңа сәлем жолдадық қой. Қазір енді ата-анаңа, туысқандарыңа сәлем жолдап қойсаң болады. Сонымен бүгінгі сұхбатымызды, бүгінгі бағдарламамызды қорытындылаймыз, иә? Мына жаққа қарап өзіңнің ата-анаңа, жақындарыңа сәлем жолдап қой. Ой, тамаша. Көп-көп рахмет. Өзіңе ризашылығымызды білдіреміз. Алтын уақытыңды бөліп келгеніңе, жақынырақ таныс болғанымызға қуаныштымыз өзіңмен. Енді тамаша әңгіме дүкен құрдық деп есептейміз. Болашақта тек қана сәттілік тілегіміз келеді өзіңе. Енді жан жақты оқушылардың бірі деп таныстырып жатырмыз. Расымен де солай. Сондықтан осы жолыңнан таймай, алдағы уақытта барлық қызығушылықтарың бойынша сәттілікке жете бер. Әрқашанда биік шыңдарды бағындырып жүре бер деп тілек білдіреміз. Рахмет саған. Сау болыңыз. Яқын батты көрермен, осымен офлайн бағдарламасының кезекті шығарылымын тәмамдаймыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.